Саламатсызбы құрметті оқушы? Бүгін сенімен энергияның сақталу және айналым заңдарын есептеп шығарамыз. Біріншісі былай дейді. Жерден биіктігі 20 метр американ тауының, яғни американский горке, ең жоғары нүктесінен алғашқы жылдамдықсыз науамен қозғалысын бастаған арбаның бірден төмен түскендегі 2 метр биіктіктегі жылдамдығын анықтаңыз. Бізден ондай. Энергияның сақталу заңдарын жазған кезде сіздер ең алдымен суретті сызуға тырысыңыздар, сол кезде есептің көп бөлігі шығады. Мынау Америка таулары деп алайық, американский горка. Мына жерде біздің шанамыз тұр. Мына биіктік қазір бізде 20 метр деген, 20 метр. Мына жердің бетінен 2 метр биіктіктегі, жердің бетінен 2 метр биіктіктегі дененің жылдамдығын табу керек. Коляскаға мына жерге келген кездегі. Бізде не бар? Механикалық энергияны сақтау заңы бойынша энергиялардың қосындысы ешқашан өзгермейді. Мына тұста, ең жоғары нүктесінде, бұл нүктені давайте А нүктесі деп алайық. А нүктесінде бізде тек механикалық энергия тең болады потенциалдық энергияның максимум моментіне деп тұрмыз. Е потенциалдық бұл жерде максимальды болады. Енді мына Б нүктесін алайық. Б нүктесінде механикалық энергия бізде ол потенциалдық энергиядан плюс кинетикалық энергиядан тұрады. Яғни механикалық энергия өзгермейтін болса, мен онда ол теңдіктің оң жақтарында бір-біріне теңестіре аламын. Яғни потенциалдық энергия максималды тең болады. Потенциалдық энергия 2 метрдегі плюс mv квадрат бөлінген 2. Осы жерден потенциалдық энергия максималды минус E потенциалды, ол тен болады, mv квадрат бөлінген 2 тен болады. Енді потенциалдық энергия максималы mgh 1 деп алайық, ол 20 метр болсын, минус mgh 2, ол бізде 2 метрдегі, тен болады, mv квадрат бөлінген 2. Бұл жерде массалардың қысарып кететінін өзімізде көріп тұрмыз. Енді осы жерден v-ны өрнектейтін болсақ, v тен болады, 2 сол жағында көбейтіліп кетеді, 2 G, H1 минус H2, осы бізде түбір астында болу керек. Есептейміз, түбір астында 2 көбейтілген 10, H1 минус H2, мұны яқы квадратқа қоғам мен жерге. H1 минус H2, мұны жақты екен ғой. 20 минус 2, ол бізде 18. Енді 18 2 көбейтсек 36, 36 10-ды көбейтетін басақ, 360. 360 түбір астында қазір көрейік. 360 түбір астында ол 18-де біресе шығатын еді ғой, 18-де 9 ба? Түбір асты 360. 18-де 9 шығады екен, 18-де 97, немесе ол жоқ мәмен 19 метр секундға тең шама. Келесі, жылдамдықтың уақыттан тәуелді график арқылы массасы 20 тонна автобустың кедергі коэффициенті 0,115-ке тең болған жағдайда 20 секунд ішіндегі кинетикалық энергияны өзгерісі анықса, неге тең болады дейді. Кинетикалық энергияны өзгерісі А тең болады, дельта E, K немесе MV квадрат бөлінген 2, мына жерде екіншісі минус MV1 квадрат бөлінген 2-мен шығаруға болады. Немесе, мына графикті пайдаланып шығарғыларыңыз келсе, онда мынандай нәрсемен шығаруға болады. Mu MG, яғни бізде өзгеріс коэффициенті бар, тең болу керек MA-ға деп. Осы жердегі А-ны өрнектейсіздер, А тең болады, В квадрат минус В0 квадрат бөлінген 2С шамасын өрнектесеңіздер болады. В квадрат мен В0 квадрат сіздерге мәндер белгілі, орындарына қойсаңыздар, мен жерде мю, М, G тең болады, М, мен жерде В квадрат, М, В квадрат минус В0 квадрат бөлінген 2С. Осы жолмен де шығарсаңыздар болады. Енді бұл жердегі S-ті қақтан табамыз десеңіздер, жүрілген жолды. Жүрілген жолды, егер де V-ментінің графигі берілетін болса, естеріңізде болатын болса, осы графиктің астындағы аудан, яғни мына аудан, қазір мен оны бояйын, мына аудан ол бізге жүрілген жолға тең болады. Осыны аудан табасыздар, мына жерде S-ке қоясыздар, V квадрат минус V0 квадрат сіздерге белгілі, мына жерде массаларды тіптен қысқартып жібересіз де болады. Осы жерде кинетикалық энергияның өзгерісі ретінде мынаның біреуін алсаңыздар болады, мысалы үшін мынаны ала салайық. Осы бізде күш болсын, осы күшті бір қандай да бір S қашықтыққа көбейтсеңіздер,
Sizlere как раз таки не шығады? Энергия өзгеріс шығады. Мен бірінші жолмен пайдаланым, яғни mv квадрат бөлінген 2 минус mv квадрат бөлінген 2 мен жазым. Дельта 2 тең болады. Массамыз бізде 20 тонна. 20 тонна 20 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі көбейтілген. V2 квадраты. V2 бізде 20-ға тең. Мені көрсетіліп тұр 2-ші жылдамдығы, яғни 20-ның квадраты. 20-ның квадраты бөлінген қанша болады? Бөлінген 2 болады. Минус 20 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі көбейтілген енді 10-ның квадраты болады. 10-ның квадраты бөлінген 2. Енді бұл жерден бірден 20 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесін жақшаның сыртына шығарып жіберсеңіздер болады. 20 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі. Енді мына жерден не шығады екен? Жарайды, жеке-жеке есептейікші. Жеке-жеке есептеген дұрыс сұрақ болады. 20-ның квадраты ол бізде 400 болады. Е, 20 квадрат 400 болады. 400-ді 2-ге бөлген кезде мұнда 2 шығады. Немесе былай істесе болады. 2-мен мынаны қысқартып жібере салайық, мына жерде 1 қалсын. Сол кезде мына жақта 10-ның 3 дәрежесі, 10-ның 4 дәрежесі болады, мен көбейтіп, мен 400 болады. Көбейтіп 400. Минус мұнда тағы да қысқарып кетеді. Яғни 10-ның 4 дәрежесі көбейтілген. Көбейтілген мына жерде уже 10-ның квадраты ол бізде 100 болады. Көбейтілген 100. Яғни 400 минус 100 бұл жерде бізде 300 шығып тұр. Яғни 300 мегаджоль деген шаманы ала алады екенбіз. Кет 3 мегаджоль дегенбіз. 3 мегаджоль мына жерде шығып тұр. Мына 10-ның 2 дәрежесі, мына 10-ның 2 дәрежесі, мына 6 дәрежесі. 3 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі шығады. Екінші есеп. Массасы 2 тонна, үйкеріс коэффициенті 0,14-ке тең, авариялық тежелуде 50 метр жүріп тоқтаған автомобильдің кинетикалық энергиясының өзгерісі. Так, бұл жерде кинетикалық энергияның өзгерісі жүйенің жасалған жұмысына тең деп алайық. Бізде жасалған жұмыс ол бізде μmg жұмысы болып тұр. Немесе бұл ma-ға тең деп аламыз, е? Осы бізде кинетикалық энергияның өзгерісін сипатталып тұр. Осы күштердің біреуі, мысалы үшін μmg көбейтілген s деп алатын болса, осы бізде как раз кинетикалық энергияның өзгерісіне тең шамалы болады. Шамаларды орындарына қойып көрейік. Минус, минус болу себебі мына жердегі кедерек күші қозғалысқа қарама-қарсы бағытта әсер етеді дедік. 0,14 көбейтілген 2 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі тоннаны метр килограммға айналдырдым, көбейтілген 10, көбейтілген s бізде 50. Тең болады. Енді көбейтейік. Мына жерде қараңыздар, 2 мен былай дәрежемен жұмыс істеп тұрсақ қазір, 0,14-ті біз 4 деп алайық, мына жерде сонда 10-ның 2 дәрежесі болсын. 10-ның 2 дәрежесі болсын. 4 көбейтілген 2 ол бізде 8. Мына жерде 10-ның, мынау алатта 10-ның 3 дәрежесі болады, мына мен алатта 10-ның 4 дәрежесі болады. 8 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі, көбейтілген 5. Яғни 40 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі дегенге келеміз. Немесе ол минус, таңбасы минус бар екен, минус 400 килоджоуль деген шамаға тең. Төртінші, массасы 1,5 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі килограмм пойыз, 150 килоньютон тежеуші күші әсерінен 50 метр жол жүріп барып тоқтады. Оның келе жатқан кездегі жылдамдығы қандай болады? Бұл жерде күштер арқылы шешсек болады. μmg тең болады ma деп аламыз. Үдеу, бізде үдеудің өзгерісі a тең болады v квадрат минус v нолевой квадрат бөлінген 2s деп алайық. Енді қараңыздар, күш әсерінен жүріп барып тоқтады. Яғни жүріп барып тоқтаған кезде мынау жылдамдық соңғы жылдамдық 0-ге тең болады. Сонда а-ның орнына тек қана минус v нолевой квадрат бөлінген 2s болады. Минус μmg тең болады m минус v нолевой квадрат бөлінген 2s. Массаларды алып тастайық теңдеуден. Енді бұл жерде мұнда минус пен минус тағы да жойылады бірін-бірін. Сол кезде v нолевой квадрат деп отырғанымыз тең болады 2 μg көбейтілген s деген шамаға тең болады. Немесе в нолевой пойыздың қозғалып келе жатқан жылдамдығы түбі расында 2 μg s пен шығарылады деп айтсақ болады. Орындарына қояйық, 2 көбейтілген μ ол бізде мына жерде μ массаны біз бекер қысқартыппыз, себебі мен мына жерде неме берілген екен, күш берілген екен, сондықтан мына жерде массаны қысқартпаймыз. Біз былай да болайық, мына μmg емес қазір бізде,
Ол бізде тежеуші күш болып тұр, яғни F кедергі деп алайық. Мына формуланы сонда сәл басынан түрлендіріп жіберейік. F кедергі немесе көбейтілген 2S бөлінген масса тең болады V нолевой квадратқа тең болады екен. Немесе V нолевой тең болады түбір арасында 2 F кедергі көбейтілген S бөлінген масса. Енді орындарына қойып шығарсақ болады. F кедергі 2 көбейтілген F кедергіміз 150 кН ғой деген. 150 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі. Көбейтілген S қашықтығы ол бізде 500 метр. 500 метр. Бөлінген масса ол 1.5 10-ның 6 дәрежесі екен. Енді мына жерде кішкентай түрлендірулер енгізу керек болады. Мынаны қараңыздар. Наны мен 150 емес 1.5 деп алайық. 1.5 деп алған кезде мұнда тағы да 2 дәреже қосылады, сол кезде мына жерде 5 дәреже болады. Сол кезде 10-ның 5 дәрежесі мен 10-ның 6 дәрежесі мұнда қысқарып жіберуге болады. Және де мұнда 10-ның 1 дәрежесі болады. Бұл 10-ның 1 дәрежесін біз мына жердегі 50 мен қысқарып жіберейік, сол кезде астында тіпті дәреже қалмайды. 1.5 мен 1.5 қысқарады да мына жерде тағы да 1 қалады. 2 көбейтілген 50 ғана қалып тұр, түбір астында ол бізде 100 болады. 100 түбір астынан шыққан кезде 10 болып шығады. Сол кезде жауап А-ға тең болады екен, А жауабына. 5-ші. Кинетикалық энергиясы 16 жоуль, импульсы 8 км/с, дененің массасы қандай болады? Кинетикалық энергия ол бізде mv квадрат бөлінген 2 формуласымен анықталады, ал импульс ол бізде m көбейтілген v. Егер де мен кинетикалық энергияны m көбейтілген v көбейтілген v бөлінген 2 деп жазатын болсам, онда мына m көбейтілген v менде импульсқа тең болады. Импульс көбейтілген жылдамдық бөлінген 2 болады. Енді мұнда қараңыздар. Дененің массасын табу керек. Біз жылдамдықты тауып алып, одан кейін дененің массасын табайық. Осы жерде жылдамдық дегеніміз жылдамдық. Ол бізде 2 E кинетикалық бөлінген неге болып тұр? Импульсқа тең болып тұр. Енді мына жерде массаны өрнектеп көрейік біріншіден. P тең mv дегенде не? P тең болады m көбейтілген v. Осы жерде массаны өрнектейтін болсақ, масса тең болады p бөлінген жылдамдық. Жылдамдықты мен қазір тауып алдым, бұл мына шамаға тең. Жылдамдық мына жерде p болады, жылдамдықтың орнына 2 e кинетикалық көбейтілген p болады. Сол кезде p квадрат бөлінген 2 e кинетикалыққа тең болады екен. Орындарына қояйық. Импульсы бізде 8, 8-дің квадраты 64 болады. Көбейтілген 2 көбейтілген мына жерде 16. Яғни 64 бөлінген 32 ол болады 2 кг. 5-дің жауабы А жауабына сәйкес. 6-шы. Дененің лақтырылу мезетінде кинетикалық энергиясы 200 жоль. Егер дене масса 8 грамм болатын болса, онда ол жер бетіне қандай биіктікке көтерілетін еді? Мұнда қараңыздар, мұнда бізде дене бар, мысалы үшін доп, осын атты тік жоғары лақтырдық. Ол қандай да бір өзінің h биіктігіне жетті делік. Мына h биіктігіне жетті. Енді ол биіктікті қалай табамыз? Сол үшін біз энергияларды жазамыз әр бір нүктесінде. Мына жерде бізде механикалық энергия бар еді. Бұл механикалық энергия толығымен кинетикалық энергияның түріне айналды. Яғни бұл жерде кинетикалық энергия өзінің максимал мәніне жетті жазсақ болады. Ең жоғары нүктесінде бұл жерде де механикалық энергия бар. Бұл жерде ең жоғары нүктесінде енді бізде добымыз бар ата тоқтайды. Бір сәтке болсын, демек ол жерде жылдамдық энергия тең болады да, тек қана потенциалдық энергия ғана бар. Потенциалдық энергияның максимум моменті бар. Демек, бұл жерде механикалық энергия уақыт бойынша өзгермейтін есептесек, онда кинетикалық энергияның максимал моменті тең болу керек потенциалдық энергияның максимал моментіне. Сонда формуламыз mv квадрат бөлінген 2 тең болу керек mgh-ға. Бізге қазір мына h-ты табу керек. Массаларды тағы да... массаларды қысқарта алмайды екен. Себебі мына жердегі берілген бізде кинетикалық энергия берілген екен. Сонда 200 жоуль тең болады. Масса 800 грамм екен, оның біздің 0.8 деп алып көбейтілген 10 көбейтілген h. h осына тең болады 200 бөлінген 8. Енді 200-ді 8-ге бөліп көрейік. Ол 25 болып шығу керек, 200 бөлінген 8. Яғни 25 деген шамамен шығады екен.
Келесі 7-ші есеп. 20 метр секунд жылдамдықпен дене вертикал жоғары лақтырылды. Дененің кинетикалық энергиясы лақтыру нүктесіне қандай биіктікте потенциалдық энергиясына тең болады? Мынау бізде дененің лақтырылуы қандай да бір биіктікке, мынау бізде А нүктесі болса, мынау Б нүктесінде. А нүктесінде бізде кинетикалық энергия максимум болды. Себебі тек қана кинетикалық энергияны бастапқы жылдамдық бар, ешқандай биіктікке көтерілген жоқ. Енді Б нүктесінде бізде тек қана потенциалдық энергиясы бар. Потенциалдық энергия максимум мәнге жетеді. Не себепті? Себебі шарик барады, мысалы үшін добымыз сол жерге барып тоқтап қалады, жылдамдығы нөлге болады. Ал кинетикалық энергия жылдамдықпен байланысты. Жылдамдық нөл болатын болса, кинетикалық энергия да нөлге тең болады. Енді қандай да бір нүктеде, ол мысалы үшін С нүктесі болсын, потенциалдық энергия мен кинетикалық энергия екеуі бір-біріне тең болады. Немесе бұл екеудің осы С нүктесінде қосындысы E потенциалдық плюс E кинетикалық, ол да бізде механикалық энергия тең болады. Екеу теңдігі шартынан біз мындай нәрсені жаза аламыз. E потенциалдық қосылған E кинетикалық, ол тең болады. Либо 2 E потенциалдыққа, либо 2 E кинетикалыққа мына жер тең болады. Дұрыс қой, себебі екеуі бір-біріне теңдігі. Енді А мен С нүктелеріндегі теңдеулер бір-бірін теңестірейін. A нүктесінде бізде E кинетикалық максималды бар еді, С нүктесінде бізде 2 E потенциалдық. Енді орындарына қояйық. M V квадрат бөлінген 2, енді дененің бастап құшқан кездегі кинетикалық энергиясы тең болады 2 M G H-қа тең болады. Массаларды бұл жерде қысқартып жіберейік. Осы жерін H түрінек дейтін болсақ, ол бізде V квадрат бөлінген 4 G'ға тең болады. V квадратымыз бізде 400'ге тең. Yani 20'ның квадраты бөлінген 40. Немесе 2'ің қатынасы 10'ға тең. Міне бізде 7 B жауабына тең екен. 8. Доп 10 метр секунд жылдамдықпен вертикалы жоғары лақтырылды. Доптың жылдамдығы қандай биіктікте 2 есе кемиді? Тура бағанағы алдыңғы есеп сияқты. Жоғары көтерілді. Мұнда тек қана А нүктесі деп алайық. А нүктесінде механикалық энергия ол бізде толық кинетикалық энергияның максимум мәнге тең болды. Б нүктесінде бізде механикалық энергия ол бізде потенциалдық энергияның максимум тең болды. Енді мына бір нүктеде ол бізде С нүктесі болсын. С нүктесінде бізде доптың жылдамдығы 2 есе кеміді. Демек бұл нүктеде бізде потенциалдық та және де кинетикалық та энергиялар бар. Енді мына А мен С нүктелеріндегі теңдеулерді теңестіреміз. E кинетикалық максималды тең болады. E кинетикалық плюс E потенциалдық. Орындарына қояйық. E кинетикалық максималды ол M V квадрат бөлінген 2-ге тең. Тең болады. E кинетикалық ол бізде қандай да бір M V бөлінген 2-ге тең. Енді V бізде 10'ға дейін, мен бірден орындарына қойып жаза салайын. Сол дұрысырақ болады, мұнда. Қараңыздар, M бөлінген 10'ның квадраты бөлу 2. M көбейді 10'ның квадраты бөлу 2. Тең болады. M 2 есе кеміді деп тұр жылдамдығы. Жылдамдығы 2 есе кемейтін болса, ол 5'ке дейін десіз. 5'тің квадраты бөлінген 2. Плюс M G H. Бізге осы H табу керек. Массалар бұл жерде әрине тағы қысқа шерсек болады. Енді H қалай табылады? H-ты табу үшін мұнда мынаны алып теңдіктің сол жағына өткізу керек. Сонда 10-ның квадраты бөлінген 2 минус мына жерде GH деп алсақ, минус 5-тің квадраты бөлінген 2. Тең болады. 10-ның квадраты бізде 100, 100 бөлінген 2 ол бізде 50, 25, 25 бөлінген 2, 25 бөлінген 2 ол бізде 12.5. Yani 50 минус 12.5. Ол бізде қанша болады? Ол бізде 37.5 болады шамамен. Не, 37.5 болады. Енді осы жерін аш табатын болсақ, 37.5 бөлінген 10 болады да, ол бізде 3.75 деген метрге сәйкес келеді. 8. 3.75-ке тең болады. 9-шы есеп. Массасы 400 грамм, 300 сантиметр биіктен құлап түскен дененің жерге орылған кездегі кинетикалық энергиясы. Енді бізде керісінше қозғалыс болып тұр. Яғни H биіктіктен дене жерге қарап құлап отыр. H биіктіктен.
Мына нүктеде А нүктесінде бізде тек қана потенциалдық энергиясы бар. Демек потенциалдық энергия өзі максимум бетіне тең. Б нүктесінде жерге түскен нүктесінде бізде кинетикалық энергия максимум бетіне тең болады. Потенциалдық энергия бұл жерде нөлге тең болады. Яғни екеуі механикалық энергияның сақталу заңы бойынша екеуі бір-біріне тең. Е потенциалдық максималды тең болады Е кинетикалық максималды. Осы шарттарды пайдалана отырып, мен дененің тек қана потенциалдық энергия максималын табатын болсам, демек мен де жерге орылған кездегі кинетикалық энергиясын да таба алады екен. Е потенциалдық ол деп отқанымыз MGH деген мәнге тең. Массасы бізде 400 грамм, ол 0.4 g 10-ға тең. H 300 сантиметр немесе ол 3-ге тең. Көбейтіндісі 12 джоульға тең болады. 10-ші есеп. 4 метр секунд жылдамдықпен тік жоғары лақтырылған массасы 0.5 кг денені ең жоғары биіктікке көтерілгендегі кинетикалық энергияның өзгерісі қандай болады дейді. Мынау ең нүкте жоғары қарап көтерілді. Мына ең жоғары нүктесінде бізде тек қана потенциалдық энергиясы бар деп айттық, е потенциалдық қана максимал болады. Кинетикалық энергия бұл жерде 0-ге тең болады. Мындағы нүктеде А нүктесінде A нүктесінде бізде потенциалдық энергиямыз сәйкесінше 0-ге тең болады, ал кинетикалық энергиямыз өзі максимал мәнге тең болады. Энергияның өзгерісін алатын болса, дельта 2 ол E кинетикалық 2 минус E кинетикалық 1 деген шамалардан тұрады. Демек, E кинетикалық 2 бізде минус дельта E ол 0-ге тең. 0-ге тең себебі ең жоғары нүктесінде жылдамдық 0-ге тең болса, бізде минус E кинетикалық 1 деген шамаға тең болады. Орындарына қояйық. Минус E кинетикалық 1 минус mv квадрат бөлінген 2 деген формуламен реттеледі. Орындарына қоя кетсек, минус 0.5 көбейтілген 4-тің квадраты 16 бөлінген 2. 16-ға 2-ні бөлсек 8, 8-ге 0.5-ті көбейтетін болсақ, минус 4 болады. Минус 4 жоуль. Осымен біз сабағымызды аяқтадық. Сау саламатта болыңдар.